Көрдіңіз ба? Жақсылық па? Жақсылық. Қазаққа жақсы тән ба бұл? Тән. Дұрыс па? Жақсылықпен не дейді? Жақсылықпен қайтару деген. Сондықтан ойланбаңыздар, осы уақытта ойландыңыздар, иә? Мынау деген қазір түк те ештеңе емес. Осы затты, осы продукцияны байқамай отырсаңыздар да басқа жақтан да алып отырсыздар. Сіздің шақырмаймын, шақыруға ұяламын деген адамдарды алып отырып жатыр. Енді не істеуіміз керек? Қазақпыз ғой, иә? Осы уақытқа дейін көрдік, іштік, жедік, ешқандай пайда келген жоқ. Соны біле отыра, енді осы компания кіре отыра, енді дұрыс ақшамызды дұрыс жерге салуға үйренейік. Солай ма? Сондықтан сол нәрсені өзіміздің екі адамға үйретейік. Ол өзін екі адам үйретсін. Сол шындықты айта отыра, шындықты ақшаны тілей отыра, сіз бұл жерде үлкен команда құрасыз. Тек қана ойламаңыздар, продукцияны алып деп. Мына 600 квадратты офистің өзі осы 480 сізге бонуспен келіп отыр. Бір тиын ақша төлемейсің шыны керек. Рахат па? Рахат. Ертең білесіз, Астана қаласының не 3 айға жылы болды, қалған уақытын барлық несінде суылтады. Көпшілік халықтар не істеп отыр, сыртта жүріп жаурап отқан жұмыс істеп отыр. 100 мыңға, 150 мыңға, 200 мыңға. Дұрыс па? Мейлі істей берсін, бірақ жұмыстан кейін келіп 2 сағат жылы жерде осылай, осы компаниямен, осы продукцияны ішіп отырады, денсаулығын толай отырады. Осы жерде сіздермен бірге, бізбен бірге жұмыс істесе, не болады? Дополнительно осы ақшаларды алып отырса, не болады? Өзінің армандаған, өзінің қойған, мақсатына қойған арманына кішкене болса не істейсіздер? Жеңілдетіп бересіздер. Дұрыс па? Дұрыс. Не істеп отыр? Арманына жеткізу, жылы жерде жұмыс істеу, орта, оның үстінде электронды магазин, артынан қалған мұра, оның барлығы комплект сіздерге подарок жүреді. Тем более, мына кісілер сіздер үшін жұмыс, яғни біз сіздер үшін жұмыс істейміз. Ертең сіздер не істейсіздер? Осы жағдайға жеткен кезде сіздер мына кісілерге не істейсіздер? Просто қалай жетсіңіздер, соны айтып отырсаңыздар болады. Мына тұрған жердің кім қай жерде тұратынын ешкім білмейді. Мен білмеймін, мысалы, дұрыс па? Бірақ сіздер өзіңіз үйге барып келген жеріңізді сіздер менен беске білесіздер. Бірақ сіздің қасында жүріп, сіз үйіңізге бір көрсетсеңіз, мен не істеймін? Сол нәрсені қайталай аламын ғой, білемін ғой. Сол сияқты білетін нәрсеңізді айтып, ерінбей көрсетіп отырсаңыздар болды бұл жерде. Ең бастысы не? Шындық, мынау ақшаны қалайсыз ба шынымен де соны ішіңізден шығарсаңыздар болды, басқа ештеңе жоқ. Ешқандай қиындық да жоқ бұл жерде. Бұл жерде жаңағында жұмыс орналасатын болса, барлығын стаж сұрайды, озы сұрайды, түрін сұрайды, пол сұрайды, дұрыс па? Еркек жыныстық жаңағы әйел болсын, дұрыс па? Ал бұл жерде не істеп отыр? Бұл жерде ешкім, кім қандайсың? Не істедің бұны? Қалай болды? Қанша рет құладың, қанша рет тұрдың? Ешкім ештеңе бере жоқ бұл жерде. Бұл жерде жаңа не істейсіз? Жаңа дәптерден бастаған сияқты жаңадан бастайсыз. Мына жерде тұрғанда бүкіл мамандықтарыңыз бар. Әр адам менен мықты мамандықтарыңыз бар. Менен де мықты опыттарыңыз бар. Дұрыс па? Бұл жерге шын керек ондай да бір мынау айтқандай опытта керек жоқ бұл жерде. Тек қана жаңағы айтып отқаным қазақтың маркетингіміз не? Шындықты айтсаңыздар, шын жынмен көмектессеңіздер екі адамыңызға. Ол кісі сол нәрсені сізден қабылдап, сол өзінің екі адамына шын жүрекпен соғышылар тілесе, осы продукциялар денсаулықты тілесе, болды мінекей. Басқа ештеңе керек жоқ бұл жерде. Бүйтіп тұрып, еңкейіп, жерден білек алмай тұрып бұл жерде. Міне, соғысы жұмысы осы деп айтып, жастардың жұмысы, орта буынның жұмысы, артымызда келетін неберелерімізде жұмысы осы болады. Сіздер қаласаңыздар да, қаламасаңыздар да істеп кете береді нәрсе. Сондықтан көп ойланбаңыздар, уақыттарыңызды көп шашпаңыздар. 1 жыл, 2 жыл шыдарыңыздар, осы ішінде бір квартира алыңыздар, сізден кейін көрген адамдар не істейді, сол нәрсені қайталағысы келеді. Сондықтан дәл уақытта, дәл моментте уақыттарыңызды бере алмаңыздар. Айтар сөзім сол, осы жігіттің артында мықты әйелі тұрады да ол. Үйден қолыңыз көтеріп қойыңыз, міне жұбайы мықты семейный бизнес. Осы келіңіз Гүлзия ханым. Семейный бизнес екенін көрсетіп отыр ғой, бұл жерде бәрінше жұбайы. Бұлар отбасы 5 баланың ата-анасы, үйінде бір керемет бір результат болды. Соны айтып бере салыңыз, қысқаша болды. Қысқаша. Продукцияға келген кезде бұл кісені қысады енді содан тәрбиелейді. Бізде продукцияға келгеніміз баламыз, 4-ші баламыз аутизмге диагноз қойды. Сол диагноз қойған кезде неше жерлерге апардық. Қолымыз келген кезде, болмаған кезде кредитті алдық. Яғни бала үшін өзіңіз білесіз, ештеңе аямаймыз. Ташкентке де апардық, көпшілік Алматыға да апардық, бүкіл жерге апардық. Бірақ аса қатты алайда результат болған жоқ. Мына біздің алтын күміс сумен ішкізе отыра, алтын суымызды,
бірақ содан кішігірім мықты мынандай балдардың тән өзіміздің жаңағыдай көре бастадық. Ол өзінен өзі жаңағы мам десе басты, пап деп айта бастады, жаңағы өзі самостоятельно памперсін шешіп туалетке барып сие бастайды. Мысалға енді кішкентай бала Айден деген ол жігіт өзіңіз білесіздер, кішкентай бала не істейді, дәлдеп сиеді, иә бүйтіп қарағанда. Ренжімеңіздер, кішкентай бала айтады ғой. Соны бір жерде ұстап тұрып, дәлдеп тұрып, жаңағындай басқа жаққа танбайтындай соны сана сезім соған қалпына келтіріп отырып еді қарағанда. Көрдіңіздер ма? Сол сияқты айтып жатқан тек қана сіздер бұл компанияға келгендер тек қана өздеріңізде емес, өзге де адамдардан істейсіздер, көмектесіздер. Неге? Өйткені Алла Тағала не істейді? Біз бәріміз Алланың несіміз, қолымыз, дұрыс па? Алла Тағала бәрімізді сынайды. Ақшамен сынайды, денсаулықпен сынайды, баламен сынайды, бірақ Құдай сынаса онымен баланы сынамасын. Бірақ сонда да не істеу керек? Бір шешімін, амалын береді десе, дұрыс па? Сол сияқты айтатқаным осы компания келеді, тек қана өзіңіз ғана емес, өзге де көптеген адамдарға не істейсіз? Көмегіңіз, пайдаңыз тиеді. Егер өзіңізге бірінші тиген соң басқаларға айтпасаңыз не болады? Бір шетінен кішігірім күнә болады ғой, біліп тұрып айтпаған, дұрыс па? Сол сияқты айтатқан компанияға келіңіздер, өздеріңіз көмектесіңіздер, арғы несіңіз өзгелерге де көмектесіңіздер. Сол үшін 4 жаста, 5-ке толды. Оның үшін 5-ке толды. Рахмет. Ал енді құрметті ханымдар мен мырзалар, сабақты бастады. Сабақты енді